Көркем, не жерде отырсың? Білмеймін, ол сияқты ыңғайлы болып кетті. Ол жаққа отыра саламын ғой. Телефон Отырып қарап. алыпсың ғой жерге. Асылым қайда? Асылым ана жақта ұйықтап жатыр. Ұйықтап тастап, рахаттанып телефон көріп отырсың ба? Иә. Бәсе. Мама, Ау. Че-то басым ауырып, тісім ауырып жатыр ше. Неге, бағана ғана нормально жүрдің ғой? Білмеймін, басым мен тісім ауырып жатыр. Қазір қой, кететін шығар, кішкене шыдап отыра бер, иә, телефоныңды көре бер. Докторға звондайық. Қойшы, звондамай ақ қойшы. Біздікі де бұрында сөйтіп ауырса, өзімен өзі қойып кететін. Сенікі де қойып кететін шығар. Шыда. Телефоныңды көріп, демалып ал, асылым ұйықтап жатқан кезде. Жарай ма? Мә, қатты ауырып жатыр. Не қылды, Көркем? Басым мен тісім қатты ауырып бара жатыр. Қоймай жатыр ма, не? Иә, әлі қоймай жатыр. Звондасашы онда, звондап көр. Врач орында ма екен? Көр звондап. Номері бар ма еді? Жоқ, ей. Звонда. Алло. Так, біреу звондап тұр. Алло, алло, да. Иә, мен орнымда отырмын, келе берсеңіз болады. Мама, врач орнында екен, мен бағана звондадым. Бара берейін ба? Иә, сен барып келе бер. Өзің барып келші, иә? Сәлеметсіз бе, тәте? Сәлеметсің бе? Мен ғой. Қай жағын ауырып тұр? Айт, айт, барлық жағын тексеріп жіберемін. Мен басым, тісім ауырып тұр ше. Емдеп беріңізші. Емдеп беремін, киіп. Кет. Қазір маған бір нәрсе жазамын. Түсіндің ба? Басым, тісім бәрі ауырып тұр. Емдеп беріңізші. Саған қазір бір нәрсе жазып беремін, соны тісіне, андай тісіне тығып жүресің, ма? Жарайды. Ертең бар, сосын аласың. Жарайды. Неге қағаз жыртып жатсыз, тәте? Енді мен сондай тәтемін ғой. Жазып біттім қазір. Тісіне салып қоясың соны. Мә. Ертең аласың, түсіндің ба, мә? Апай, мен тісіме сыймайды ғой. Қазір кішкентай қылып беремін. Не болды? Міне, міне, мынаның тісіне салып жүресің, түсіндің ба? Мынаны? Иә. Жарайды. Болды, бар. Апай, енді басым ше? Басыңа қазір. Апай, сонымен басыма не істейсіз? Қазір көрем басында. Мынамен ба? Иә, не болды? Мен ба деп қалдым ғой. Мынамен. Қазір шекемді көресіз ба сонда? Иә, иә, шекемді. Апай, сонда басыма не істейтін болдыңыз, айтыңызшы. Қазір басыңды тексерем. Апай? Мен дұрыс емес істеп жатырмын ба? Ха, Не істеп жатсыз? Апай, болды, басымда қойды, тісінде қойды, мен кете берейін, иә? Мама, мен барып келдім. Не дейді ана врачтарың? Білмеймін, тісіме қағаз ба, бір нәрсе салып берсін. Қош, Көркем, не тіске қағаз салып бере ма, не? Мынандай бір нәрсе салып берген ғой. Сонда жазыла ма екен? Жазылып кетті бірақ тісім. Мә, онда ол не шығар, анандай дәрігер емес, анандай не деп айтушы еді? Мынаның Тәуіп. мынаның Тәуіп қожу шығар. Мынаның ішіне бір нәрсе жазылып тұр ғой. Мама, мынаның ішінде Не дейді? Дура деп жазылып тұр ғой. Ана дәрігер. Дура десе, значит, жазылып кете ме екен? Білмеймін, басымды андай бір нәрсе, жүрек тексереді. Бүйтіп нететін бар ғой. Иә. Сонымен басымды бүйтіп, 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 бүйтіп. Апай, мына басым бар ғой, вообще қоймайды. Басқа бір дәрі беріңізші. Мынандай дәрі. Мындай? Мынандай конфет қой. Точно дәрі ма? Дәрі. Маған не қосқан жоқсыз ба сіз? Андай бар ғой, бір нәрсе бүйтіп шприцпен тығып етеді ғой, соны қосқан жоқсыз ба? Жоқ. Точно дәрі ма? Жоқ. Мен де жеп отырмын ғой мұны. Дәрі ма? Иә, дәрі. Күшті дәрі бұл. Барлық адамға беремін осыны. Дәрі бұл, дәрі. Өзің көрші деп.